Немене қылып жүрсіз? Ойбай, мен нәпсімнің артынан еріп келемін. Барсаңызшы ана жаққа, шықпайсыз ғой. Мощный. Ә, жаным-ай, бір адамды қыз ғой, бір адамды. Ой, барыңызшы да ана жаққа. Қойсаңызшы да. Мұқтаж жанға бұйырсын. Я, Сабина, таныс бол, мынау біздің команда. Бәйдә, не істеп жатсыздар, е? Менен қорыққан мен Қанаттың жан досы. Қойшы, кетші. Қазір ешқандай сенбеймін мен. Е, не болды, сонша қызған? Қойшы, мен өзім арнайы өтініш қылып, арнайы жауапкершілігімдесің деп алдырттым да оған. Қойшы болады ол. Ой, и сен жауап бересің бе? Жауап беремін. Қайтып жауап бересің? Бәріне мен жауаптымын. Біреу көрсе орманның тірі ағашын. Жауап бермей қалайша тұра аласың? Сабинам алдыма жылап келсе, қасқайып жауап берер мына басы. Сен жауап беретін қызың ба не? Қызым ал, не істейсің ал? Сүйіс жау. Сүйіссін, дұрыс. Сүйіссін. Қорқа, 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 зорла, қорқа. Бұндай бергенде шақырмайтын, мен сүйісіп тұрмайын жарым, осындай апталдай азаматтардың алды. Ұят қой. Негізі ше, ол Қанат сүйісе алмайсың. Ой, сүйісе аламын мен, сүйіс. Жоқ. Өлтіріп жібереді. Айтшы. Ей, сүйісе алады. Бұл талай қыздар жұтып қойған ғой. Ей, сүйісе алатын болсаң, бағана бастап кетерем ғой сен. Ұят, ұят қой, ұлан. Басқасын ойлай берейінші. Білмейді, білмейді. Үйретші, үйретші, үйретші. Қанат, мен үйретейін саған. Қой, қал. Қызғанбай ақ қойшы, қойшы, қараса, қара. Өстіп қиын емес. Сүйісу деген қара, қиын емес, Қанат. Оп оңай. Ей, ей, ей.